Kitap okusan, koz alasın. Türkistan oblası Ordabasы ауданында ел ағаларды, балаларды кітап оқуға қызықтырудың осындай жолын тапқан. Олар ең көп көркем шығарма оқып, түсінгенін тәптіштеп айтып берген балаға бір-бір қозыдан үлестіріп жатыр. Бірге көрейік. Бұл Әлиханның кітап оқып тапқан алғашқы малы. Қолы қалт етсе болды, қозысына жем суын беріп жағдайын жасайды. Өз еңбегімен тапқандықтан болса керек, қоңыр қозысына деген махаббаты да ерекше. Мен кітапхана шақырдым. Сен кітап оқысаң, біз сені сыйлыққа қозы береміз деді. Басында сенген жоқпын. Кітап оқығаннан кейін берді қозы. Осы байқаудан кейін 6-шы сыныпта оқитын бүлдіршін кітаптан бас алмайтын болды. Кітап оқыған адамның ой өрісі өсіп, тіл байлығы артатынын жақсы түсінген Әлихан қазір қазақ ертегілер жинағын, алтын сандық кітабын тауысқан. Бүгін мектеп кітапханасына барып жаңа кітап жаздырып алды. Байқауға ауылдағы ел ағалары бастамашы болған. Бұл жердегі мақсатымыз сыйлық беру емес, баланың назарын кітапқа аудару болды дейді. Кітапханаға ең көп келіп жүрген оқушылар жаңа үш оқушыны алып, жаңа кітаптары оқып, түсініктерін айтып беріп, соларға жаңа сыйлық ретінде қозыны бердік. Олар әке-шешелері түсінбей кейін звондап жатқан күндер болды. Балам үйге қозы жетектеп кетті, бұны сіз берді деп айтылады, бұл не үшін берілді деп сұрағандар да болды. Ал бұған дейін бір-бір телефонды қолына алып, күні бойы шұқшиып отыратын ауыл балаларының дені қазір ауыл кітапханасын жағалайтын болған. Уақыт тапқаны осында отырып оқиды, болмаса үйге алып кетеді. Аядай кітапханада 9000-ға тарта кітап қоры бар. Осы шара басталғалы, биылғы балалар жылы болғаннан кейін бізде оқырмандар саны күрт арта бастады. Соның ішінде 500 оқырман болса, 300-і балалар болды. Осы жылда балаларға біз 1500 кітап тараттық. Осы айда жүлде қоры одан да қомақты болмақ. Демеушілер қозының санын арттырып отыр. Одан бөлек кітап құмар балаларға сыйлық ретінде ұялы телефон беруді жоспарлап отырғандарын айтады. Балалардың оқыған кітабын зердеге қалай тоқығанын анықтау мақсатында арнайы топ құрылған. Оның ішінде ауыл адамдарымен кітапханашы бар. Қазылардың құрамы енді аудандағы кітапхана қызметкерлерімен толықпақ. Байқау жаңа оқу жылы басталғанға дейін жалғасады. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбішев, Қуаныш Әбуов, хабар 24, Түркістан облысы.